Мангу супермаркеті жаңа орынға көшірілді. Тек жергілікті тауар өндірушілермен байланыс орнатқан сауда орталығының халыққа қызмет сапасы жыл санап артып отыр. Арзан бағада саттыққа шығаратын азық-түлік тауарларына тұтынушылар да дән риза. Сауда орталығы бәйтерек базарының ішіне көшірілуі осы ықшамаудандардың тұрғындары үшін өте ыңғайлы болды. Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен тығыз байланыс орнатқан Мангу сауда орталығы жаңа орынға көшерілді. Жарық әрі кең сауда орнының сөрелерінен азық түлік пен күнделікті тұрмысқа қажетті тауарлардың сан түрін табуға мүмкіндік мол. Мангу супермаркетінде әлеуметтік маңызы бар тауарлар, ол мысалы секер, жұмыртқа, сұйық май, тағы басқа тауарларды арзан бағада ұсынамыз. Және де осы айдың аяғына дейін зейнеткерлерге 5% жеңілдік ұсынамыз. Болатын хабарлаймыз. Бакалея, жеміс-жидек, ет пен ет өнімдері және тәттілерің сан түрі супермаркеттің сөрелерінде лық толы. Сонымен қатар мерекелік шараларға арналған бұйымдар да осында. Дүкеннің қайта ашылу салтанатына орай ұтыс ойындары да өткізілді. Ойын розыгрыш лотерея дейміз ғой, орысша айтқанда лотерея ойнатылады. Бұл холодильник. Яғни тұтынушыға 10 мыңнан бастап төлем жаңа чек сауда жасалынса, сол жаңағы чекті боксқа салып кете алады. Үйге қажетті заттардың барлығы тиімді бағада сатылады осы жерде. Қуаныштымыз өте. Рахмет көп көп. Мангу сауда орталығының жаңа орны Әбілқайыр хан даңғылы 78-1 мекенжайындағы Бәйтерек базарында орналасқан тұтынушылардың қаперіне саламыз. Лоқпан Елеу, Асланбек Саламатып, Қалыбек Ақырап, Ақжайық, телеарнасы.